Салем, достар! Бүгін сіздермен менің сүйікті тәттілерімнің бірі макаронстың рецептісімен бөлісемін. Мен бұл макаронсты пісіру үшін неше түрлі рецепттерді байқап көрдім. Сіздермен ең қолайлы, бір жасағаннан ақ шығатын рецептісін ұсынамын. Ол үшін бізге бадам ұны, яғни миндальная мука керек, оған сахарная пудра қосып араластырамыз. Макаронстардың беті глянцевый болу үшін ситадан өткізу керек. Енді меренгасын дайындаймыз, ол үшін шекерге су қосып, қайнатып аламыз. Сироптың градусын өлшеу үшін бізге кондитерлік термометр керек. Сироп қайнағанша 55 грамм белок, яғни жұмыртқаның ағын ыдысқа дайындап аламыз. Сироптың градусы 100-ге жеткенде белокты миксерлей бастаймыз. Сироптың градусы 121 градусқа жеткенде оттан аламыз. Сосын 10-15 секунд күтіп белокқа қосамыз. Сосын жақсылап миксерлейміз. Меренгамыздың градусы 40 градустан төмендегенде миксерді өшіреміз. Ситадан өткізілген миндальная мука мен сахарная пудраға 25 грамм белок қоямыз. Сол белоктың үстіне кез келген өзіміз қалаған түсті бояп аламыз. Енді барлығын лопатканың көмегімен жақсылап араластырамыз. Енді жайменеп меренганы қоса бастаймыз. Алдымен кішкене бөлігін қосып, жақсылап араластырып аламыз. Меренганың екінші бөлігін қосамыз. Енді меренга отырып қалмау үшін видеодағыдай астынан жоғары қарай жайлап араластырамыз. Қалған бөлігін қосып, жайлап араластырамыз, астынан жоғары қарай. Міне осындай болып шығады текстура. Енді кондитерлік қапқа саламыз. Арнайы макаронсқа арналған насадка болу қажет. Егер арнайы насадка болмаса, кондитерлік қаптың өзін пайдалануға болады. Ішіндегі артық ауаны шығарып тастау үшін лопатканың көмегімен осылай шығарамыз. Противеннің теріс жағына силиконовый коврик төсейміз. Макаронстардың арасынан жақсы ауа өту үшін противеннің теріс жағын пайдаланамыз. Енді видеодағыдай макаронстардың формасын келтіріп, силиконовый коврикке шахматтық үлгіде қойып шығамыз. Ал енді жарты сағат көлемінде кептіреміз. Кепкенін білу үшін қолмен жайменеп бетін ұстап көреміз, қолға жабыспау керек. Духовка міндетті түрде қызып тұру керек. 135 градуста 17 минутта пісіріп аламыз. Макаронстар конвекциялық режимде піседі. 7 минуттан кейін юбочкалары шыға бастайды. Макаронстар піскен соң силиконовый ковриктен бірден алуға болмайды, суытып барып жайменеп аламыз. Начинкасын дайындаймыз, ол үшін 100 грамм шоколадқа, мен Қазақстан шоколадын алдым, 50 грамм 33%-дан жоғары сілекке құйып, микроволновкада ысытып аламыз.
Шоколад ерген соң жақсылап араластырып аламыз. Сосын кондитерлік қапқа салып, холодильникте 12 сағатта ұстаймыз. Начинкамыз 12 сағатта дайын болады. Мен алдын ала бір күн бұрын жасап қойдым. Видеода көрсетілгенде етіп, ортасына начинкамызды салып, жоғар жағына крышечкамызды жабамыз. Макаронстарымыз дайын, дәмі өте ерекше, кез келген дастарханның сәні болатынына сенімдімін. Осы видеода көрсетілген кейбір техникаларды сақтасаңыздар, сіздерде де бір жасағынан ақ шығатынына сенімдімін. Сұрақтарыңыз болса, комментарийге қалдырсаңыздар болады. Видеоны соңына дейін көрсеңіздер, лайк басып комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Және жаңа рецептерді жіберіп алмау үшін тіркелуді де ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет!